Шымкентте ломбардты тонамақ болған қаруланған қаскөйге жалаң қолмен тап беріп, қылмыстың алдын алған 18 жастағы батыл азамат кім? Бүгін мың бір түнде танысамыз. Енді дәл қазір осы қаһарманмен тікелей байланысқа шығайық. Қымбатты көрермен, бірінші курс студенті батыл азамат Ұлықбек Ахметов бізбен онлайн байланыса. Ұлықбек, қайырлы түн. Қайырлы түн. Қалайсың, жақсысың ба, амансың ба? Иә, шүкір, аламыз, бәрі жақсы, өздеріңізді? Шүкір, жақсы. Енді Ұлықбек, сіздің видеоңызды көріп бәріміз таңғалып отырмыз. Не деген, қалай қорықпадыңыз жалпы? Қалай бұл оқиға болған кезде не ойладыңыз? Ойымда, шын айтқанда, ештеңе болған жоқ. Басы, осы қолында тұрған қару, шын болып шықпаса екен деген оймен, сол ғана ой болды, былай қараған бәрі. Тез-тез болды, ой, ештеңе ойламай, ештеңе неғымай. Негізі еді соққыңызға қарағанда бокспен айналысқан секілдісіз, е? Иә, 4 жыл боксқа қатысқам. Ал қазір студентсіз? Иә, қазір студентпін. Қандай мамандық? Физрук мамандығымдан ма? Дене шынықтыру пәні, е? Иә. Тамаша. Ұлықбек, негізі қалай болды? Сіз білуімізше ломбардтардың біріне келдіңіз, е? Қасыңызда тағы да бір жігіт болды. Иә, досым болды өзімнің, досым болды. Иә. Сол кезде сіз баяндап беріңізші осы оқиғаны, қалай болған? Мен телефонды ломбардқа түсіруге келген тұрмын. Оқуымның ақшасын төлеуге. Сол кезде артында осы бала отырған тұрмын. Сөйтіп мен өзім телефонымды өткізіп жатқанда, сөзі бұл бір тапаншасына шығып, артынан келді, кассадағызға тақады. И ақша талап етті. И сол кезде мен қарадым ол балаға. И мен сұрадым мен оған. Мен бәрін ойын ретінде қабылдадым. Прикол ретінде. Өткені өмірімде бұндай бірінші рет болғандықтан. Мен бәрін серьез қабылдамадым, шынын айтқанда. Ойын пранк ретінде қабылдап тұрдым. Сол кезде айқайлады ол балаға, типа, беріңдер ақша деп. И сол кезде мен түсіндім ғой бәрі шын екенін, бәрі серьезно болған. И сол кезде ол кассадағы қызға қарап қалған кезде мен сразу сол моментті пайдаландым, соққы жасадым. Ұлықбек, сонда барлығы түсінікті ойланып үлгермей, енді пранктың да осы қорқатын жерлері осы, қай кезде шын, қай кезде өтірік екен білмей қаласың. Оқудың ақшасын төлеу керек болды деп айттыңыз, е? Иә. Аха, түсінікті. Енді мен ойымша дәл осы сіздің ерлігіңізден кейін, дәл осы видеодан кейін бір мәрт азаматтар табылып, оқуыңыздың ақшасын жауап беру әбден мүмкін. Негізі тек алғыс хатпен марапаттады, қателеспесем е сізді? Бұл только нелер, полиция қызметкерлері, иә, сол Тұран Робылдысы не алғыс хатпен не қылды, марапаттады. Ал Бел ломбардтың өзі iPhone 15-пен подарить етті жол ұсынған екенімізге. Па, шіркін. Керемет, жақсы бір жаңалық бар екен. Ұлықбек, жалпы өзіңіз білуімізше үйдің үлкенісіз, иә? Жоқ. А, жоқ, кенжесіз. Кенже. А, түсінікті. Оқумен қатар тағы да немен айналысасыз? Жұмыс жасайсыз ба? Иә, жұмыс жасаймын. Ата-анаңыз не деп жатыр? Сіз үшін уайымдаған шығар, қорыққан шығар ма видеодан кейін? Иә, басында иә, қорықты, осында өзімдей ұрысса. Енді әр ата-ана өзінің баласы үшін қорқады ма? Иә, әрине. Сол уақытта сонымен бәрін жақсылап түсіндірдім. Ұлықбек, ерлігіңіз үшін алғыс білдіреміз бірінші кезекте. Екінің бірінің қолынан келе бермейді бұндай дүние. Иә, қорықтыңыз, рикошет болып, оқ атылып кете ма деп оңтай айттыңыз. Дегенмен дәл осында ерлік жасадыңыз және менің ойымша бәлкім енді түбі қалай болатынын ешкім білмейді ғой, сондықтан да барлығын алдын алдыңыз. Сізді тәрбиелеген ата-анаңызға алғыс білдіреміз бірінші кезекте. Көп рахмет ерлігіңіз үшін. Бізде шаңғана үзіліс, қымбатты көрермен, одан кейін бізде керемет сұхбат Аша Матаймен.